Всем добрый вечер. Здравствуйте. Добрый вечер, уважаемые обучающиеся. Как ваши дела? Как ваше настроение? Здравствуйте. Так, давайте немножко подождем, чтобы все вошли. А пока, пожалуйста, пишите, как у вас настроение, как ваши дела, как прошел рабочий день. Елемесова, спасибо, у меня все хорошо. Хорошо, спасибо. Так, давайте я себя представлю. Меня зовут Илья Свадяна Улбековна. Я являюсь преподавателем русского языка в образовательном центре Nazar Education. Сегодня я с вами буду в прямом эфире. Также сегодняшняя тема нашего урока – это склонение имен существительных. Падежи. Очень хорошо и очень активно прошел сегодняшний день. Да, молодцы, это хорошо. То есть, еще раз повторяю, сегодняшняя наша тема – это склонение имен существительных. Я знаю, что многие люди очень ошибаются именно в склонениях, да? Где какие окончания нужны ставить, где, как правильно говорить, правильно? Вот эти моменты сегодня мы с вами будем проходить. Давайте 2 минуты подождем, чтобы все вошли и... Все ли меня слышат? Так, сегодняшняя наша тема склонение имен существительных. Қазір мен сіздерге барлығын қазақ тілінде түсіндіруге тырысамын. Сонымен қатар, құрметті білім алушылар, мен орыс тілінде қазір жалпы сабақты түсіндірген кезде получается полностью комментарийді өшіріп тастаймын, чтобы сіздер мен сабақ түсіндірген кезде сіздер бір-біріңізді жаңағындай не алмауларыңыз үшін, кедергі болмауларыңыз үшін, хорошо? И тем более, егер комментарияны өшірмесем, сіздерде, то есть презентация жабылып қалады, беттері жабылып қалады презентацияның. Запрос жібермеңіздер, құрметті білім алушылар, өйткені бүгін бізде сабақ. Грамматика, иә? Ал енді давайте бастайық. Комментарияны өшіремін. Жалпы бүгінгі сабағымыз ол склонение имен существительных. Склонение дегеніміз не? Қалай, бірінші, наверное, имя существительное дегенді қысқаша айтып кетейін, иә? Имя существительное дегеніміз не жалпы? Имя существительное дегеніміз зат есім. Яғни заттың аттарын білдіретін сөздерді біз имя существительное деп айтамыз. Ал енді осы заттың атын білдіретін кто және что деген сұраққа жауап беретін. Сонымен қатар үш ротқа жататын, иә, мужской, женский, средний ротқа жататын заттың атын білдіретін сөздерді біз имя существительное деп атаймыз. Имя существительныйдың постоянный признактары болады, непостоянный признактары болады. Постоянные признаки дегеніміз ол имя существительнымен всегда бірге жүретін признактары. Мысалға айтатын болсақ, ол род.
Мысалға, мама деген сөзді сіз мың жерден өзгертсеңізде, мама деген сөз, ол басқа ротқа жатпайды, ол женский ротың сөзі. Сіз, біз оны алып мужской ротқа, или же біз оны алып средний ротқа өткізе алмаймыз. Мамы десек те, даже мам десек те, мамочка десек те. Или маме десек те, я, то есть окончаниясына мән бермей, біз бұл жерде білеміз, что мама деген сөз, ол женский роттың сөзі екенін. Ол постоянные признаки имени существительного, яғни зат есімен всегда бірге болатын, ажырамайтын признактары болып табылады. Ал непостоянные признаки имени существительного, ол склонение, және де число имен существительных. Число имен существительных дегеніміз, ол жекеше және де көпше тұр. Яғни, например, мама, мамы деп айтатын болсақ, я? Ал енді біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыздың аты, сабағымыздың аты, ол склонение имен существительных. Тоже непостоянный признак имени существительного. Не үшін непостоянный признак. Өйткені орыс тілінде определенный бір сөйлем құраған кезде сөйлемде сөздердің бір-бірмен ұйқасуы үшін зат есімдерде, сын есімдерде алты түрлі септікте септеледі. Қазақ тілінде біз септеу деп айтамыз. Сөйтеміздағының барлығына бірдей окончаниялар жалғай саламыз. Нің, нің, дің, тің деген сияқты, ға, е деген сияқты, е. Ал орыс тілінде онда емес. Не үшін? Өйткені орыс тілінде род деген нәрсе бар. Род дегеніміз, яғни определенный бір родтағы сөз родительный падежде «ы» деген окончанияға ие болса, определенный бір родтағы сөз «ы» деген окончанияға ие бола алмайды. Родительный дәл сол сұраққа жауап бере отырып, ол басқа окончанияға ие болады. Өйткені оның роды басқа. Біз сондықтан да орыс тілінің ғалымдары, яғни филологтар, орыс тілін ойлап тапқан деп айтсақ та болады, я, орыс тілінің бір структурасын құрған ғалымдар бізге склонение деген өте ыңғайлы, жақсы, қалай айтсам болады, ережені берген бізге, тауып берген. Өйткені, егер де склонение болмаса орыс тілінде, біз әрбір сөзді, ал орыс тілінде 100 000-нан көп сөз бар, әрбір сөзді жаттауымыз керек болатын еді. Ал енді склонение дегеніміз қысқаша айтатын болсақ, ол это изменение слова по падежам в соответствии с родовой принадлежностью. То есть родқа байланысты сөздердің септелуі, септік бойынша. Қазақ тілінде 7 септік болатын болса, орыс тілінде 6 септік бар. Ол септіктер, то есть мінекей, ол септіктер именительный, родительный, дательный, винительный, творительный, предложный. Конечно же, біз білеміз қазақ тілінен, что әр септіктің өзінің сұрағы болады. Я? Кто что, кого чего, кому чему, кому что деген сияқты, барлығының өзінің сұрағы болады. Ал енді, первую очередь, сіздер склоненияны білулеріңіз үшін, алты падежді жаттап алуларыңыз керек, сұрақтарын жаттап алуларыңыз керек, сонымен қоса, бұл жерде маңызды рөлді, бізде получается, мынаны үлкейтпекшедің бізде болмайды екен үлкейткен, именно вспомогательные слова, көмекші сөздер бізге көмекке келеді екен. Не үшін? Өйткені, например, көп адам айтып жатады, мен сұрақ қойға қиналамын деп. Ал егер де сұрақ қойған кезде осы көмекші сөздерді қолданатын болсаңыз, например, у меня есть что деген сияқты, или у меня нет чего деген сияқты сұрақтар қоятын болсақ, онда септіктердің сұрағын қою және де окончаниясын табу оңайға соғады екен. Ал енді мен сіздермен қазір жалпы орыс тіліндегі үш склонение туралы айтып беремін. Так, тауып алайын бірінші.
Міне, орыс тілінде жалпы үш склонение бар. Бұл нәрсені түсіріп алыңыздар, немесе жазып алыңыздар, я. Орыс тілінде үш склонение бар. Ротқа байланысты үш склонение түрлі болып өзгереді. Бірінші склонениеға орыс тіліндегі мужской ротқа және де женский ротқа жататын, бірақ окончаниясы тек а немесе я болатын сөздер жатады екен. Яғни окончаниясы либо а болады, либо я болады. Мысалға, бұндай сөздерді не үшін біз бірінші склонение деп қарастырамыз? Өйткені бұл сөздер осы бірінші склонениеда тұрып, бүкіл септікте бірде окончанияға ие болады. Мысалға, айтатын болсақ, юноша дегеніміз ол мужской ротқа жататын, орыс тіліндегі аға аяқталатын сөз. Ал птица дейтін болсақ, ол женский ротқа жататын, орыс тіліндегі а әрбіне аяқталатын сөз. Екеуінде родительный падежге қоятын болсақ, нет чего, нет кого деген сұраққа жауап беріп, екеу бірде үй деген окончанияға ие болады. Не и, обычный емес үй. Мысалыға, нет кого нет юноши, нет кого нет птицы. Бұл жерде айтып кететін болсақ, бірінші склоненияда родительный падежде, мысалға, үй, и деген окончанияға ие болады. Ал енді екінші склоненияға келетін болсақ, екінші склоненияға мужской роттағы нулевое окончание сөздер, нулевое окончание дегеніміз, ол дауысыз дыбысқа аяқталатын сөздер еді, иә? Нулевое окончание мужской роттағы сөздер және де средний роттағы окончаниясы ое сөздері жатады екен. Яғни бұл жерде окончаниясының түрлі болғанына қарамастан сөздер бірде окончанияға ие болады. Мысалыға, родительный падежде а-я, винительный падежде нулевое окончание а-я-я, или же предложный падежде е деген окончанияға қарайтын болсақ. Мысалыға, отец счастье, нет кого, нет отца, нет чего, нет счастья, деп айтатын болсақ, я мысалыға. Және де үшінші склонениеге келетін болсақ, үшінші склоненияда бұл жерде, естеріңізде болсын, біз ротты өткенде сіздермен айттық, я, мягкий знаққа аяқталатын сөздер женский ротқа да, мужской ротқа да жаталады. Яғни определенный бір ережелерге сәйкес деп, дәл сол сияқты үшінші склоненияда женский ротқа жататын, именно мягкий знаққа аяқталатын сөздер үшінші склоненияға жатады екен. Мысалға, дочь, кровать, дверь деп айтатын болсақ, я? И бұлар именно определенный бір падеждерде бірдей окончанияға ие болады. Жалпы склонениялар, осы үш склоненияны түсіндіріңіздер ма? Әлде түсінген жоқсыздар ма? Өтініш маған комментария түрінде жазып жерсеңіздер, чтобы мен сіздер түсінді, түсінбеді білетіндей. Үш склоненияны түсіндіңіздер ма? Всем ли понятно? Пишите, пожалуйста, в комментариях. Қай жер сіздерге түсінікті болды? Түсінікті емес болды деген ой? Рахмет. Қай жер сіздерге түсінікті емес болды? Эфирдің соңына дейін сұрақтарыңызды дайындап отырыңыздар. Эфирдің соңында жауап беретін боламын. Я? Түсінбеген жерлеріңізді именно жазып алыңыздар. И маған эфирдің соңында қоясыздар. Хорошо? Так, енді келесі. Жалпы, қазір продолжениесі болады, поэтому сіздер ол нәрсені уайымдамасаңыздар болады, в принципе. Қараңыздар, орыс тілінде жалпы үш склонение болады дедік. И үш склоненияны біз қазір определенный бөліктерге жатқыздық, правильно? Ал енді біз сіздермен қазір именно осы үш склонениеға бөлек-бөлек тоқталатын боламыз.
Мына слайдта қарасаңыздар, бірінші склонение, первое склонение имен существительных деп жазылып тұр, е? Именно окончаниясы «ая» болатын сөздер деп жазылып тұр. Бұл жерде сіздерге мына нәрсе көрсетілген. Бірінші склонениеға «пчела» деген сөздерде жатады, «заря» деген сөз жатады, «дедушка» деген сөз жатады. Коля деген сөз жатады деп түсіндірген екен. Не үшін бұл төрт мысал алынған? Өйткені женский родтағы аға аяқталатын сөздерде, яға аяқталатын сөздерде, мужской родтағы аға аяқталатын сөздерде, яға аяқталатын сөздерде алты септікте определенный бір окончанияға ие болады. Е? Мысал ретінде қазір мен сіздерге көрсетемін. Бір минут күтіңіздер. Так. Міне. Қарап тұрсаңыздар, бұл бірінші склоненияның мысалы. Мына жерде бізде женский родқа звезда, ваза, заря, няня деген мысал берген екен. Ал мужской родқа Юра, Коля деген мысал берген. Қарап тұрсаңыздар, амен яға аяқталатын сөздер. Бір тобы женский родқа жатады, бір тобы мужской родқа жатады. Ал енді именно осылардың окончаниялары ең соңғы мына бөлікте жазылып тұр екен. Қандай окончанияға бұлар определенный падежде ие болады? Мысалға, родительный падежге келетін болсақ, кого, чего деген сұраққа жауап беріп, бұл сөздер, мысалға, звезда деген сөзіміз звезды болып өзгереді. Заря деген сөзіміз зәри болып өзгереді. Юра деген сөзіміз юры болып өзгереді. Коля деген сөзіміз коли болып өзгереді. Яғни, қарап тұрсаңыздар, барлық сөздер «ы» немесе «и» деген окончанияға ие болып тұр, е? Ал дательный падежде кому, чему деген сұраққа жауап беріп, зим, нет, дать кому? Дать земле, дать заре, дать Юре, дать Коле деп барлығы тек қана е деген окончанияға ие болып тұр екен. Сонымен қатар, винительный падежге келетін болсақ, кого что деген сұраққа жауап беріп, нет, звезд, вижу звезду, вижу зарю, вижу Юру, вижу Колю деп, определенный бір именно у немесе ю деген окончанияға ие болады екен. Яғни, біз бұл мысалдарға қарап не айталамыз? Бұл мысалдарға қарап, біз бір ғана ережені шығараламыз. Яғни, орыс тіліндегі бүкіл а және я әріптеріне аяқталатын сөздер родительный падежде ы, и деген окончанияға ие болады. Дательный падежде «е» деген окончанияға «е» болады. Винительный падежде «у», «ю» деген окончанияға «е» болады. Творительный падежде «ой», «ой» деген окончанияға «е» болады. «Ей» бар еще. И предложный падежде тек қана «е» деген окончанияға «е» болады. Яғни, то есть определенный бір мама деген сөз басқаша септеліп, папа деген сөз басқаша септелмейді. Именно окончаниясына байланысты бұлардың барлығы бірдей септеледі екен. Түсінікті болды ма бірінші склоненияның жалпы септелуі? Түсінікті болды ма бірінші склоненияның септелуі? Түсінікті болды ма? Понятно деп жазылады. Понятно. Угу. Отлично. Хорошо. Спасибо. Теперь екінші склонение. Екінші склоненияны қазір тоже көрсетемін. Тоқтатыңыздар. Тауып алайын. Екінші склоненияға, то есть екінші склоненияға біз жаңа айттық, е? Мен сіздерге жалпы айтқан кезде айттым. Мужской родтағы нулевое окончание және де средний родтағы окончаниясы ое болатын сөздер жатады дедік, е? Мысалға, мужской родтағы нулевое окончание дегеніміз ол даусыз дыбысқа аяқталатын сөздер. Мысалға, дом, брат,
шкаф деп айтатын болсақ, я, телефон деп айтатын болсақ. Енді осы сөздердің барлығы біреуі тыға, дыға, мыға, фыға, оға, еге аяқталғанына қарамастан, бұлардың барлығы определенный бір бірдей жаңағы бірінші склонение сияқты әр падежде өзінің определенный окончаниялары болады екен. Мысал ретінде қазір көрсетемін сіздерге. Бір минут. Ой, бұл емес. Из-за того, что жазулар өте майда, табу қиында. Қараңыздар, бұл жерде екінші склонениенің сөзі. Біз мысал ретінде слон деген сөзді алдық, воли деген сөзді алдық, волк деген сөзді алдық, окно деген сөзді алдық, небо деген сөзді алдық. Қарап тұрсаңыздар, әр қайсының окончаниясы әр түрлі. Слон Н-ға аяқталып тұр, волк К-ға аяқталып тұр, небо О-ға аяқталып тұр, и окно еге аяқталып тұр, море окно оға аяқталып тұр, море еге аяқталып тұр. Енді давайте склонять етіп көреміз, қалай доказать етем, что бұлар барлығы екінші склонениеге жататын. Родительный падежде кого-чего деген сұрақ. Кого-чего деген сұраққа қалай жауап береміз? Нет слона деп жауап береміз, нет волка, нет окна, нет моря деп жауап береміз. Қарап тұрсаңыздар, барлық сөз а немесе я деген окончанияға ие болып тұр. Яғни, бұл екінші склонениедағы родительный падеждің окончаниясы болып табылады. Любой сөзді, любой мужской родтағы немесе средний родтағы сөзді сіз родительный падежге қойғыңыз келсе, значит, сіз тек қана а немесе я деген окончанияны қолданады екенсіз. Дательный падежде. Кому-чему? Слону, волку, морю, небу деп айтады екенбіз. Яғни, қарап тұрсаңыздар, барлығы тек қана у немесе ю деген окончанияға ие болып тұр екен. И винительный падежге келетін болсақ, кого что? Бұл жерде либо а я деген окончанияға ие болады, жанды зат болса, егер кого деген сұраққа жауап берсе, я сөздеріміз, либо өзінің бастапқы именительный падежінде қала береді, то есть бастапқы окончаниясында қала береді, егер де сөзіміз жансыз зат болса. Мысалыға, нет кого — нет слона, нет кого — нет волка, нет нет что деп жауап береміз. Бұл жерде уже вижу что деп жауап береміз, вижу окно деп айтамыз, окна деп айта алмаймыз уже, потому что бұл что деген сұраққа жауап беріп тұр. Винительный падеж именно осы екінші склоненияда сәл қиындау болып келеді, өйткені бұл жерде біз именно жанды жансыз деп бөлеміз. Яғның сұрақтары екі түрлі, біреуі кого деген родительный падеждің сұрағы болса, біреуі что деген именительный падеждің сұрағы. Поэтому өтініш сіздерге, өте внимательно болыңыздар осы жағдайда, иә. Именно егер де сөзіміз вижу кого болатын болса, жанды зат болатын болса, а я деген окончанияны жалғаймыз. Егер де вижу что болып жансыз зат болатын болса, онда біз ешқандай окончания жалғамаймыз, сөз өзгермейді, өзінің бастапқы қалпында қалып кете береді. Творительный падежде ом, ем, йом деген окончанияларға ие болады. Мысалыға, горжусь кем? Горжусь слоном, волком, горжусь окном, горжусь морем деп айтатын болсақ, я, барлығы ом или ем деген окончанияға ие болып тұр екен. И предложный падежде дәл бірінші склонение сияқты бүкіл сөз тек қана е деген окончанияға ие болады. Мысалыға, думаю о ком — о слоне, думаю о чем — о волке. И самое главное, бұл жерде бірдеңені ұмытпаңыздар, орыс тілінде именно предложный падежде қасына о или об деген предлогтарды қоюды ұмытпауымыз қажет екен. Енді
ал енді өтініш маған жазсаңыздар. Екінші склонение сіздерге түсінікті болды ма? Әлде бір жер түсінбедіңіздер ма бір жерін? Жалпы екінші склонение түсінікті болды ма сіздерге? Өтініш. Отлично. Хорошо. Отлично, спасибо всем, да? Выключаю обратно комментарии и переходим к третьему склонению. Третье склонение – это самое легкое склонение, что есть на свете, да? На самом деле, өйткені үшінші склонениеға орыс тіліндегі ең аз сөздер жатады. Ол мягкий знак аяқталатын, именно женский родқа жататын сөздер. Ол вещь, мебель, кровать, дверь, карамель деген сияқты сөздер. Именно женский родқа жататын сөздер. Е? Ал енді бұларға келетін болсақ, өте-өте оңай. Мен сіздерге қазір мысал ретінде көрсетіп беремін. Міне, біз мысал ретінде үшінші склонениеге жататын, женский родқа жататын, мягкий знаққа аяқталатын рожь, мышь, площадь деген үш сөзді алдық. Мысалда, и бұларға қарап тұрсаңыз, ең оңайы в том, что бұл жерде ом, ем, ой, е деген, ую деген түрлі-түрлі окончаниялар жоқ мүлде. Бұл жерде именительный падежде және винительный падежде сөздер өзінің бастапқы деңгейінде қала береді. Яғни, что рожь, мы, кто мышь, кто рожь, да? Что рожь, да, площадь. Деп айтатын болсақ, дәл сол сияқты винительный падежде. Вижу кого? Вижу мышь. Вижу что? Вижу рожь. Вижу что? Вижу площадь. Дәл сол сияқты родительный, дательный и предложный падеждерде бұл сөздер, то есть бұл үшінші склонение жататын сөздер, тек қана и деген окончанияға ие болады. Родительный, дательный, предложный. Например, родительный. Нет кого? Нет мыши. Дать кому? Дать мыши. Думать о ком? Думать о мыши. Болып айтылады. То есть, бүкіл жерде и қоямыз. Тек қана творительный падежде ю деген окончанияны қолданады екенбіз. Бұл жерде горжусь кем, горжусь мышью деп айтамыз. Түсінікті болды ма сіздерге үшінші склонение? Үшінші склонение, мне кажется, вообще самое оңай склонение, что вообще возможно. То есть, ең қиыны екінші склонение деп ойлаймын, потому что бұл жерде винительный падежде окончаниялар түрлі-түрлі болады. Ал вот бірінші склонение мен екінші склонениеда уже нақты окончаниялар бар, сол нақты окончаниялармен жұмыс жасайсыздар. Отлично. Ну, уважаемые обучающиеся, на этом сегодняшний наш урок подходит к концу. Именно грамматическая тема. Сегодня мы с вами провели, то есть прошли тему склонения имен существительных. На самом деле склонение – это одна из самых базовых, самых нужных тем. Потому что если мы не умеем правильно склонять слово, то у нас предложение не получится. Поэтому мы должны обязательно правильно склонять. Мы должны обязательно правильно ставить окончание. Хорошо? Поэтому я хочу вас предупредить. Прежде чем ставить окончание, всегда проверяйте именно род этого слова. Какого рода это слово? Многие путаются, например, говорят, что здание – это слово женского рода. На самом деле это не так, потому что слово здание пишется через «е».
Точно так же есть очень много людей, которые думают, что папа, дядя, юноша относятся к женскому роду. Это тоже неправильно, потому что папа, дедушка, дядя, мужчина относятся к мужскому роду. Это исключение имен, именно в родах имен существительных. Теперь хочу у вас попросить, спросить, насколько сегодняшний урок был вам полезным и интересным? Насколько вам было это полезно? Насколько вы это знали? Насколько вы чему-то новому научились? Возможно, вы обучаетесь у нас в курсе, а возможно, все еще думаете, записаться мне на этот курс или нет. Ну-ка, пишите комментарии. Дильфузат, да, эфир сохраняется. Угу. Мири, 70% написано. 70% было полезно или интересно? Нурлахом, да, конечно, вам нужно. Что? Мы вам даем именно базу, да, вот начало, а вот дальше вы сами должны искать, сами должны спрашивать и получать ответы, потому что за 40 минут или за час невозможно определенное количество материала выучить. Отлично, благодарю вас за комментарии. На самом деле, если каждый день не... Знаете, как вам сказать? На самом деле, если вы будете просто склонять слова, это вам поможет именно на 30% где-то. А если вы будете именно разговаривать и в ходе разговора исправлять свои ошибки, вспоминать какие-то окончания, да, или смотреть в тетради, или же в телефоне, да, вот эти презентации, то вам будет все это полезным именно на 70-80%. Поэтому я вас прошу, обязательно всегда учитесь, не сдавайтесь, потому что за один урок никогда не было такого, чтобы человек все понял и все уже знает. Знать одну теорию, а вот использовать в практике – это совсем другое. Спасибо. Нурлы Хом пишет, что Рахмет оңай түсінікті болды деп. Леди 8690 пишет, почаще проводите прямой эфир, четко объяснили, мне очень понравилось. Я очень рада, что вам понравилось. Я очень рада. На самом деле, получая теорию, и завтра, если вы начнете его использовать именно на практике, то мне кажется, результат будет очевидным. И вы даже не будете думать о том, что вот сейчас мне будет тяжело или что-то такого плана, да? Ну что ж, уважаемые обучающиеся, хочу вам сказать, хочу вас поблагодарить за то, что участвовали. Хоть и нас было совсем немного, всего лишь 30 человек, но я думаю, я была вам полезна. И сохраню обязательно этот прямой эфир, чтобы вы посмотрели и взяли себе на заметку. Если что-то непонятно, чтобы вы пересматривали. Благодарю вас за урок. Всем спокойной ночи. А также на завтра продуктивного дня, прекрасного настроения. Завтра с вами в сторисах буду я, поэтому можете задавать любые вопросы. Всем благодарю. Всем пока.